Алматы облысында таза Қазақстан акциясы аяқталды. Аясында өңірдің 6600 гектар аумағы қоқыстан тазартылып, 41 мың тоннадан аса қатты тұрмыстық қалдық шығарылды. Толығырақ сюжеттен көріңіздер. Таза Қазақстан акциясын өткізу кезеңінде Алматы облысының 700 мыңнан астам тұрғыны қатысты. 5 апта ішінде өңірдің барлық елді мекендері қамтылды. Жиналған қоқыстың жалпы көлемінен 7 мың тоннасы қайта өңделді. Сонымен қатар өз ағашыңды отырғыз акциясында 340 мың оқушы облыс аумағында ағаш екті. Олардың арасында Орталық Азияда негізінен Алатау тауларында өсетін шыренка шашасы секілді сирек кездесетін түрлері де бар. Енді таңда біздің басты мақсат бұны бір аймен ғана шектеп қойып бітіріп ұмыт кетпей, ары қарай осы экологиялық мәдениетті сонымен қатар өскелең ұрпақтың бойында, жалпы біздің тұрғындарымыздың бойында табиғатты таза ұстауға, өзіміздің айналамызды, өзіміздің ауламызды абаттандыруға шақыру. Қазіргі таңда біз жылдың соңына дейін кезең-кезеңмен айма-ай, күнбе-күндеуге де болады нақты жоспарды қабылдап бекітетін боламыз. Ескере кететін жайт, Таза Қазақстан акциясына қатысушылардың көпшілігі 35 жасқа дейінгі жастар. Сондықтан орындалған жұмыстардың көп бөлігі олардың еңбегі. Жалпы акцияға 315 мыңға жуық жас пен 35 мың ерікті қатысты. Сонымен қатар алғашқы рет Қонаев қаласында волонтер бар аллеясы ашылған болатын. Бұл аллеяға 150-ге жуық ағаш отырғызып, сонымен қатар 200-ге жуық волонтер атсалысқан болатын. Және де облысымыздың волонтерлардың қатысуымен арнаулы әлеуметтік орталықтарға барып көмек жұмыстарын жүргіздік. Атап айтатын болсақ, Қонаев қаласында орналасқан Шапағат әлеуметтік орталығына барып, жастарымыз, волонтерларымыз барып, қарттарымыздың ауласын тазалап, сонымен қатар ағаштар әктеу және де бояу жұмыстарын жүргізді. 5 апта ішінде облыста 65 мың жуық ағаш отырғызылды. Мыңға жуық аула, 2 мыңнан астам әлеуметтік нысан, 413 нысаны абаттандырылды. 850-ден астам ескерткіш, мұражайлар мен алаңдар тазартылды. 2 мыңнан астам мамандандырылған техника жұмылдырылды. Аялым Жүрсінқызы, Айсұлу Жандосова, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.